Жылдық табысы 40 миллион теңгеден асатын қазақстандықтар қосымша салық төлеуі мүмкін. Ұлттық экономика министрлігі салық кодексіне осындай өзгеріс енгізбек. Бүгін сенаттағы үкімет сағатында ведомство басшысы жаңа салық саясатын депутаттармен, бизнес өкілдерімен талқылады. Мәселен, азамат жылына 50 миллион теңге жала қалса, белгіленген межеден артық 10 миллион теңгенің 15%-ын салық ретінде төлейді. Ал қазір Қазақстанда жылдық табысы 40 миллион теңгеден асатын 12 мың адам бар. Яғни олар айына кемін 3 миллион теңгеден астам айлық алып отыр. Бұдан бөлек, жер қойнауын пайдаланушылар қаржы секторы мен ойын бизнесі үшін салық үстемесі жоғарылайды. Ал байлық салығының шектік мөлшері әлі нақтыланбаған. Оның шкаласын біз қазір талқылап жатырмыз, бірақ мен сіздерге шамамен айталам. Мәселен, құны 100 миллион теңге тұратын автокөлік сатып алдыңыз делік. Міне содан қосымша салық төлеуге міндеттісіз. Тіпті оның біраз бөлігі несие болса да, дәл сол секілді жылжымайтын мүлік, ұшақ пен яхталар, қымбат әшекейлер мен басқа да түрлі бұйымдардан салық ұсталады. Бұл тұста негізінен импорттық өнімдер айтылып отыр.